Хезболлаға зеңбірек оқ жаудырылды. Кубиндықтарды Америка құрама штаттарына жіберу жоспарлануда. Қару жарақ туралы заң қатаңдатылды. Дүйсенбі күні Израиль оңтүстік Ливанға бір сағат бойы оқ жаудырды. Бұл Тель-Авивтің Израиль-Ливан шекарасындағы орналған бомба жарылысына кек қайтару болып табылса керек. Бұл оқиға дәл сол күні Израиль әскерінің бульдозерлерінің жанында орналды. Жарылысты мойнына Хезболла тобы өздер алды. Өздерінің хабарламасында олар өткен айда Сириядағы Хезболла тобының басшыларының бірін өлтірулеріне кек қайтару болып табылады деп жазған. Ливандық бұқаралық ақпарат құралдарының мәліметінше Израильдің жіберген 30-ға тарта снарядтары Аль-Вазани елді мекеннің ауданында жарылған. Оқ жаудыру кезінде жарақат алғандар қатарда бар. Сириялық босқындар екі жақты қақтығыс кезінде ортада қалған. Бұл оқиға Аль-Вазани маңында орын алды. 3-4 снаряд қатарынан жарылды. Барлығымыз жан жаққа қашып кеттік. Мен қай жерден атылғандарын байқамадым. Айналаның барлығы қара бұлтқа оранды. Өткен айда Сирияда Хезболла жасағының басы жетекшілерінің бірі Самир Кунтар өлтірілді. Ол антиизраильдік топтардың бірін басқарған. Хезболла жақтан қауіптілік күшейген соң Израиль Ливанның шекарасында әскери жасақтарын күшейткен. Біріккен ұлттар ұйымы екі жаққа да келісімге келіп, екі жақты азғындыққа көңіл аудармауға шақыруда. Кубиндық мигранттарды бірінші тобы келесі аптада Коста-Рикадан кетіп, өз сапарларын Америка құрама штаттарына жалғастыруға мүмкіндік алды. Бұл туралы Коста-Риканың шетел істері министрлігінің басшысы хабарлап отыр. Бірнеше ай бұрын Никарагуа кубиндік босқындарға өз шекарасын жапқан болатын. Кубаға қайта оралғысы келмеген мигранттар Коста-Рикада қалуға мәжбүр. Қазір олардың саны бұл жерде 8000-ға жетті. Бір апта бұрын Орталық Америкада бірнеше мемлекет гуманитарлық жоба ұйымдастырып, кубиндық босқындарға көмек көрсетуге бел буған. Оларды ұшақпен Сальвадорға келіп, ол жерде Гватемала мен Мексикаға одан әрі автобуспен Америка құрама штаттарының шекарасына жеткізбек. Бірінші кезекте кішкентай балалары бар отбасыларға көмек көрсетілмек. Сонымен қатар барлық мигранттар транзиттік визаларды толтырулары қажет. Бастапқыда басқа елдердің сұрануы бойынша балалы шағалы отбасыларға көмек көрсетілмек. Қазіргі таңда біз сонда 135 отбасыны таңдап алдық. Бірінші рейс үшін солда жеткілікті. Бұл бағдарламаны қаңтар айының бірінші аптасында жүзеге асыру жоспарланған. Алайда кейбір шешілмеген техникалық сұрақтарға байланысты оны кейінге қалдырылды. Әзірге мигранттардың жолақысын кім қаржыландыратыны белгісіз. Келіссөз қатысушылары бұл сұрақтарды келесі кездесуде талқыламақ. Соңғы айлары Америка құрама штаттарына жеткісі келетін кубиндық мигранттардың саны күрт өскен. Гамана мен Вашингтон арасындағы қарым-қатынас нығая түскеннен кейін кубиндық мигранттар ендігі кезекте құрама штаттарда баспана таба алмаймыз деп қорқуда. Қазіргі таңда бұл мүмкін барлық кубиндік азаматтарға құқылы. Барак Обама қару жарақ туралы заңды қатаңдату туралы үкім шығармақ. Ол Конгресстің келісімсіз қару туралы заңға өзгеріс енгізбек. Жаңа өзгерістер арқылы Обама өз мемлекетінің азаматтарын атыс қорлығынан құтқару болып табылады. But we have to do something. Біз Конгресс қарсы шықпай тұрған кезде заңды тездеп өз күшіне енгізуіміз қажет. Себебі жыл сайын 30 мың американдықтар атыс қаруының салдарынан қаза табуда. Алайда кейбір азаматтар атыс қаруына шектеу қоюға қарсы, себебі бұл заң күшіне енген кезде кез келген азамат ерікті түрде сөмкесінде атыс қаруын алып жүре алмайды. Оның Конгресстің келісімінсіз бұл заңды өзгерту заңға қайшы келуде деп ойлаймын. Олар заңға бағынатын адамдарды да қарудан айырғылар келеді. Ал қылмыскерлерге қару ұстауға шектеу қою қарастырылмаған. Біз заңға бағынамыз, қадағалаймыз. Қару ұстаған азаматтар өздерін байсалды ұстайтын адамдар. Ал олар бізге шектеу қоюда. Бұл әділетсіздік, бұл заңға қайшы келу деп ойлаймын. Обама барлық қару жарақ саудагерлеріне лицензия алуға талап етуде. Сонымен қатар олар сатып алушының биографиясын жіті тексеріп шығарулар қажет. Кімде кім терроризмге күдікті болса, кімге ұшақ бортына мінуге тыйым салынған болса, оларға қару сатуға тыйым салынады. Сонымен қатар саудагерлердің өзін федералды тергеу бюросы қатаң бақылауда ұстамақ.